Өткен жылы Фудсиб сауда кешені мен оңтүстік аймақтық инвестициялық орталық арасында келіссөздер жүргізілген болатын. Нәтижесінде Рекон экспорт бағдарламасы іске қосылған. Аталған келісім аясында Новосібір қаласында өңірдің 1000 тоннаға жуық ауыл шаруашылығы өнімдері жөнелтілген. Алайда бұл жоба биылдан бастап тұрақты түрде жүргізілетін болады. Это самый крупный Фудсиб сауда орталығының мүмкіндігін оңтүстік қазақстандық тауар өндірушілер тиімді пайдалану мақсатында маңызды мәселелерді талқылайтын боламыз. Бұл кездесу екі жаққа да тиімді болатына сенім мол. Фудсиб сауда кешені Ресейдің Новосібір қаласында орналасқан. Компания тұмыды елдері мен Ресейдің өзге де аймақтарынан азық-түлік тауарларын тасымалдайды. Мұнда жылына 120 000 тоннаға жуық көкөніс пен жеміс-жидек саудаланады. Аталған кешеннің инвестициялық құны 5,8 миллиард теңгені құрайды. Биыл бұл сауда кешеніне өңірімізден шамамен 5,000 тонна ауыл шаруашылығы өнімдерін жіберу жоспарланып отыр. Кездесудің маңызы мен өте зор деп ойлаймын. Осы облыс әкімшілігінде өткен. Себебі Новосибир қаласындағы ең үлкен Фудсиб деген үлкен оптовый рынктың қазайындары келіп, осы жерде бізбен тікелей договор жасасып, осы біздің оңтүстікте өсіріп жатқан өнімдердің бәрін сол жаққа өткізу мәселесі көтерілді. Бұл жерде мысалға Новосибирьтің маңында Кузбасс, Кемерово, Красноярск деген бүкіл Сибир 15 миллионнан адам тұрғыны бар. Бұл біздің целый Қазақстан. Сондықтан ол жерге барған товар көп жатып қалмайды, тез арада сатылып кетеді. Және де біздің оңтүстік Қазақстан облысының мына ауыл шаруашылық товарлары өте сондай сапалы, және де мына барлық сертификаттардан өткен, және де бізге транспортны не жағынан өте тиімді болады. Мысалға оны Москваға арғырай артқанша бізге осы Новосибирске өте тиімді болып тұр қазір. Ресейден келген делегаттар сапар соңында ауыл шаруашылығы өнімдері ұсынылған Рекон көрме атты тұрақты көрме жәрмеңкесін тамашалады. Динара Сәрсенбаева, Константин Юсупов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.